Достар, хважима туртарна снажа нахтар вахта, студия да панша сангза, алда куретн зернес. Таразда 10 жыл күткен темір жыл өткелінің құрылысы тағы да кейінге қалды. Ең сорақысы шойын жолдың жанында не бағдаршам, не шлагбаум жоқ. Джо Байден жоғарғы сотқа шағым түсірді. Бұған дейін АҚШ президентінің білім несиелерін кешіру туралы шығарған шешімін судьялар заңсыз деп тапқан еді. Швейцариялық компания Қазақстанда жолаушылар вагондарын шығаруы мүмкін. Бүгін мемлекет басшысы Европалық Штадлер Рейл Эйджи компаниясының төрағасы Петер Шпулерді қабылдады. Тараптар бірлескен жобаны жүзеге асыру жайын талқылады. Петер Шпулер қазақстандық алюминийді пайдалану мен өндірістің толық циклін жолға қою жоспарларымен бөлісті. Мәселен, 2030 жылға қарай қажет бөлшектердің жергілікті өндірісін 35%-ке дейін жеткізіп, қазақстандық тауарларды экспортқа шығару көзделіп отыр. Кездесуде кәсіпорында жұмыс істейтін мамандарды даярлау мәселесі де қозғалды. Ол үшін отандық жастарға оқу орталықтарын ашып, жергілікті оқу орындарымен қарым-қатынас орнатылмақ. Бұл жоба Қазақстан мен Швейцарияның сауда-экономикалық ынтымақтастығын нығайтатуға оң әсерін тигізуге тиіс. Шешім қабылдай алмайтын үкімет мүшелері орнын босату керек. Премьер-министр осылай деп қарамағындағыларға қатаң ескертті. Себебі екі күн бұрын министрлер кабинетінің жұмысын мемлекет басшысы қатты сынаған еді. Тіпті Әлихан Смайыловқа үкіметтің осы құрамын мен жаңа жылға аяқ басуына бола ма деді. Президентке премьер-министр бүгін жауап берді. Әріптесім Қорған Қонысбайұлы қазір үкімет үйінде. Қорған, қайырлы күн. Сөзіңізді премьер-министрдің жауабынан бастасаңыз. Қайырлы күн, Қуаныш. Мемлекет басшысы бізден жаңа жылға үкіметтің қазіргі құрамен аяқ басуына бола ма деген нақты сұраққа жауап күтуде. Мен премьер-министр ретінде президент жүктеген міндеттерді орындауға әрі тиімді шешуге бар күшім салам деп айтқым келеді, және жауапкершілікті өз мойныма алам. Әлихан Смайыловтың жауабы осы. Жауап берген соң үкімет басшысы қарамағындағыларды ескертті. Біздің жұмысымыздың нәтижесін қазақстандықтар сезінуі керек, талап өте жоғары, ал қолымнан келмейді, шешім қабылдай алмайым деген әріптестеріміз қазірден орнын босатсын. Орындарыңызға басқа адамдар келеді, халыққа шын жанашытын, мойнына жауапкершілік алып, батыл шешім қабылдайтын адамдармен ғана жұмысты жалғастырамыз. Сонда көздеген мақсатқа жетуге болады, деді Смайылов. Президент екі күн бұрын инфляцияның өсіп кеткенін айтқан еді. Смайылов бұған әлемдегі жағдай әсер етті деді, ал бүгін үкімет басшысы бір ай ішінде инфляцияға қарсы бағдарламаларды қайта қарау керек екенін атап өтті. 2023 жылы бізді жаңа сын-қатерлер мен тәуекелдер күтіп тұрған қосып айтты. Сондықтан бір ай ішінде инфляцияны бақылау және төмендету жөніндегі шаралар кешені жаңартылады. Сонымен қатар бір айда халықтың табысын арттыру бағдарламасы өзектендіріледі. Қарапайым заттары экономикасы бағдарламасы аясында сыйақы мөлшерлемесін субсидиялау 7 жылға дейін ұзартылады. Бірінші ақпанға дейін ауылдық аумақтарды дамытудың 2023-2027 жылдарға арналған тұжырымдамасының жобасы әзірленеді. Бұдан бөлек қаржы министрлігі ұлттық банкпен бірлесіп ұлттық қордан аударылатын трансферттерді біртіндеп төмендетеді. Себебі қордағы қаражатты президент 100 миллиард долларға дейін көбейту керек деген, ал сыртқы істер министрлігі үкіметтің инвестициялық блогын күшейтуге жауапты болады. Индустрия және экология министрліктері бас прокуратурамен бірлесіп заңсыз берілген кен орындарын мемлекет меншігіне қайтару шараларын қабылдайтын болады. Себебі екі күн бұрын өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында президент осы мәселені қатаң сынап, заңсыз берілген кен орындарын мемлекетке қайтаруды жүктеген болатын. Қуаныш, әзірге айтарым осы, сөз өзіңізді. Рахмет, Қорған. Үкімет үйінен тікелей байланысты әріптесім Қорған Қонысбайұлы болды. Кімдер банкрот деп танылуы мүмкін? Азаматтар өзін-өзі банкрот деп жариялау үшін нені білуі қажет? Оның салдары қандай болмақ? Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында азаматтардың төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттық туралы заң жобасы қаралды. Сондай-ақ бірінші оқылымда бұдан өзге заң жобалары талқылануға тиіс. Толығырақ мәжілісте жүрген әріптесімізден сұрап білейік. Рухани, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Дәл қазір қандай ақпаратпен бөлісе аласыз?
Қайырлы күн, қуаныш, рахмет. Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттық туралы заң жобасының бүгін бірінші оқылымы, айта кету керек, заң жобасы мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша әзірленді. Ал оны әзірлеу барысында жұмыс тобына 200-ден аса ұсыныс келіп түскен және мүдделі министрліктер, үкіметтік емес ұйымдар өкілдерінің қатысуымен 14 жұмыс тобының отырысы өткен. Ал негізгі тоқталып өтетін мәселе заң жобасы жалпы халықаралық тәжірибені ескере отыра азаматтардың банкроттығы туралы рәсімдердің үш түрін көздеп отыр. Оның ең біріншісі соттан тыс банкроттық, яғни азаматтардың екінші деңгейлі банктер, коллекторлар немесе кіші қаржылық ұйымдар алдындағы қарызы 4,9 миллион теңгеге дейінгі мөлшерде болса осы рәсімді қарастырылу мүмкіндігі бар, яғни бұл 1600 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі сомма. Ресми табысы болмаған жағдайда және табысы ең төменгі күнкөріс мөлшерінен төмен жағдайда осы рәсім қарастырылуы мүмкін, және соттан тыс банкроттық деген тек жаңа екінші деңгейлі банктер, микроқаржылық ұйымдар және коллекторлық агенттіктер алдында қарыздар, борыштар бойынша ғана қолданылады, және бұл ретте борышкердің жеке атында мүлкі болмауы тиіс. Ал екінші рәсім бұл сот банкроттығы, яғни сәйкесінше бұл рәсімді борышы 4,9 миллион теңгеден асатын азаматтар ғана қарастыра алады, яғни оның борышкердің атында өзінің мүлкі болатын болса, ол сауда саттық арқылы сатылымға түседі, сатылымнан түскен ақша кредитордың қарызын жабуға жіберіледі. Ал үшінші рәсім төлем қабілеттілігін қалпына келтіру деп аталады. Бұл борышкердің өз қарызын 5 жыл көлемде бөліп төлеу мүмкіндігін қарастыруды көздейді, яғни бұл кезде екі тараптың өзінің ортақ келісімі болу керек, жаңағы борышкер мен кредитордың арасында келісім болуы қажет. Заң жобасында банкроттықтан кейін туындауы мүмкін салдарда қарастырылып отыр, яғни бұл банкроттықтан кейін 5 жыл ішінде кредиттер мен шағын несиелер бермеу және банкроттық туралы рәсімді ол қайтадан қолданғысы келсе 7 жыл мерзім өту керек, және 3 жыл ішінде банкроттық деп танылған азаматтың кіріс жағдайына, қаржылық жағдайына мониторинг жүргізіледі. Ал айта кету керек, өзінің қаржылық жағдайы туралы жалған ақпарат берген немесе өзінің атындағы жеке мүлкін жасырған азаматтарға банкроттық рәсімдері қолданылмайды. Ал сондай ақ заң жобасында азаматтар осы банкрот деп танылған күннен бастап 1 жыл ішінде қаржылық сауаттылығын арттыру туралы курстан өтуі міндетті деп көрсетіледі. Жалпы аталған заң жобасы бойынша осы мәселелерге тоқталып өткім келді. Жалпы қуаныш, қазір жалпы отырыс жалғасып жатыр. Бірінші оқылымда әскери полиция органдары туралы және кәсіптік біліктілік туралы заң жобалары талқыланып жатыр. Әзірге бізге ақпарат осы. Рухани ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, мәжілістен тікелей байланыста әріптесім Рухани Асқар болды. Жаңалықтарды ары қарай жалғастырамыз. Қостанайда 800 бөтелке арақ шарап жойылды. Полигонға жеткізілген заңсыз өнім әдеттегідей техникамен тапталған жоқ. Арнайы орынға ашық әдіспен төгіліп өртелді. Тәркіленген ішімдіктер дүкенде рұқсатсыз саудаланған. Есепке алу, бақылау маркалары жоқ ашы судың арқасында табыс таппақ болған дүкен иелерін экономикалық тергеу департаменті әшкереледі. Департаментпен осындай жолмен тағы да 6000 бөтелке арақ жойылуға жатады. Олар қоймада заңсыз жолмен жасаған адамдарға сот шешімі істі қарау кезінде жаза қолданылады. Қарағандыда бәзбіреулер қаланың қақ ортасында өсіп тұрған шыршаларды отап кеткен. Полиция іс қозғап, күдіктіні іздестіріп жатыр. Олар бұл ағаштарды заңсыз кесу дерегі бойынша биылғы жылдағы алғашқы жағдай деп отыр. Қарағандыдағы орталық мәдениет және демалыс саябағы басқармасы берген ақпаратқа сүйенсек, шамамен 30 шырша кезінде меншікті компания құрылыс салып, ағаш кескен үшін өтемақы ретінде еккен болатын. Бүгінде оның 20-ға жуығы жап-жақсы өсіп шыққан. Алайда оталған шыршалардың орны ойсырап тұр.
они до сих пор бесхозные. Өкінішке қарай бұл шыршалар әлі есіз. Осыдан 3 жыл бұрын теректерге электрондық билет жасау үшін 65 миллион теңге бөлінген. Онда олардың кімнің балансында екенін анықтап, санап шығуы тиіс еді. Әкімдік оларды өз балансына алмай отыр. Соның салдарынан есіз дүниеге бәрі құмар. Мемлекет зан шеңберінде де айыппұлдарды өсірген, бірақ айыппұл арқалағандар жайлы да ақпарат жоқтың қасы. Таразда темір жол өткелінің құрылысы тағы да кейінге шегерілді. 10 жылдан бері айтылып келе жатқан мәселені біздің арна тілшілері де бірнеше рет көтерген болатын. Қала билігі ауқымды жобаның қаржысын жергілікті бюджет көтермейді деп отыр. Үш жолақты шойын жолдың тұсына не бағдаршам, не шлагбаум орнатылмаған. Жұрт тоқтаған вагондарды күтуге мәжбүр. Жергілікті билік құрылысқа қажетті қаржыны республика бюджетінен сұрамақ. Әзірше өткел жобасы қаланың бас жоспарына енгізілді. Қанша жер керек, қандай несі конфигурациясы болады, тем жолдың астымен ба, үстімен ба, екі түрін қарастырып жатырмыз. Қайсы тиімді болады, қанша сиымдылығы керек, соның бәрін мамандар есептеп, қазіргі таңда сол зерделеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Шамалған станциясында теміржолдан өту қауіпті. Жергілікті бюджеттен 365 миллион теңге бөлініп, жаңадан салынған көпір қауіпсіздік мәселесін шешкен жоқ. Айналма жол құрылысы бітпейінше кептелісте сейілмейтін сияқты. Шамалған бекетіндегі ахуал жайында өңірдегі тілшіміз Алмас Садуақас тарқатады. Бұл бекеттің күн сайын батыстан шығысқа, шығыстан батысқа 50 шақты жолаушы және жүк пойызды жүйткейді. Өткелді мыңдаған автокөлік кесіп өтеді. Қауіпті аймақ. Бірақ соған қарамастан тұрғындардың қауіпсіздік үшін жасалған көпірді пайдаланушылар өте аз. 2019 жылы қыркүйекте Жібек жолы ауылындағы теміржол өткелінде пойыз бен автобус соқтығысты. Бір адам қайтыс болып, үш адам жарақат алды. Сол оқиғадан кейін ұзындығы 61, биіктігі 9 метрлік көпір салынған. Бірақ тұрғындардың көпірден өткілері жоқ. Көпірдің өту қиын ба дейсің? Жоқ, енді қиын емес, бірақ биік көпір. Өткеде саламыз дейміз енді, бірақ көпірден өту өзіміз. Асығып өте саламыз бірақ. Ұзақ, өте ұзақ. Лифт бар ма? Я, лифт жасамайды онда. А мынадан өткенше уже. Көріңіз өздеріңіз, көрдіңіздер ма өте? Өте. Өте ұзақ. Ұзақ сосын ұнайсыз ба сіздерге? Ұнғайсыз әрине. Көпірде мүмкіндігі шектеулі жандар мен қарт адамдарға арналған лифт бар, бірақ есігі жабық, тұрғындар дұрыс қолданбай, ішін қоқысқа толтырғандықтан тоқтатуға тура келді дейді әкімдік өкілі. Жібек жолы ауылдық округ әкімшілігіне келіп сұраныс беру керек, сол кезде біз ашамыз оны. Енді бұрын ашылған бұл лифт, сол кезде кәдімгі мына қалай етсем екен, мусор тастап, іштерін әртүрлі қоқыстар тастап бұзып, сондай жағдайлар тіркелген, содан кейін біз уақытша жауып қойдық. Пока енді тұрғындар тарапынан ешқандай сұраныс ештеңке түскен жоқ, түссе біз ашып бағана лифті қолданысқа беруге дайынбыз. Темір жол өткелімен күніне 5000-ден астам адам жүреді. Жолдың арғы бетіндегі мектепке баратын оқушы да көп. Олардың қауіпсіздігін қадағалауға жет. Ара тұра тәртіп сақшылары келіп, айыппұл салғанымен нәтиже шамалы. Темір жолшылардың ескертуін ешкімелейтін емес. Машина пойыз кеткен кезде қаптап тұрып алады. Кей кезде ана жақ бізде сречныйға шығып кетеді. Сол кезде дәрі путтың үстіне шығып алады бұлар. Бұған мысалы чешімнен мост бітпей жатыр. Мост бітетін болса кішкене не болады? И гаишниктер тұрса дұрыс болар еді. Ауылдың орталығы көлік кептелісінен көз ашпай келеді. Үш жыл бұрынғы көлік апаты да осы кептеліс кесірінен болды. Ал кешкісін өткелден көлікпен өту әсте қиын шаруа. Мұндағы кептеліс бірнеше шақырымға созылады. 3 сағат, 4 сағат тұрамыз ғой. Кешкі уақыт еще. 9-10-да үйімізге әрең кіреміз. Күнде ұзақ тұрамыз, осылай 2 сағат, 3 сағатқа дейін тұрамыз. Осы пробкадан. Қазір бір айға өттім, 2 сағат тұрдым. Мәз келе жатырмын, екпендіден бастым. Не істеу керек? Көпір жасау? Көпірін, ана жасап жатқан көпірін бітірсін да тезірек. Неше жыл болды, басқа жердің бәрін бітірді, әлі жүрміз. Жалпы ұзындығы 6 шақырымдық жол айрықтың жобалық құны 18 миллиард теңге. Жоспарға сәйкес құрылысы биыл бітеу керек еді. Алайда жер учаскелерін сатып алу және орман қор жерлерін автокөлік жерлеріне ауыстыру уақыты ұзарып кетті. Сол себепті құрылыс жүргізу жұмыстарын орындау және аяқтау мерзімі келесі жылға қалды дейді жолға жауапты мамандар. Қазіргі уақытта енді әлі жұмыстарына қысқы уақыт келгенімен жұмыс тоқтап қалды. Сосын жолдың төсемі енді ол сезон бойынша жасауын керек. Оны жасаймыз жаз көзінде, ауырай дұрыс болу керек.
сондай немен біз енді келесі жылға қалдырғанбыз сондай жұмыстарды. Ол жерде 30-40 мың көлік күніне өту керек. Жалпы ауылда 45 мыңнан астам халық бар. Автокөлік тізгіндегендер темір жолдан тек осы жерден ғана өте алады. Айналма жол құрылысы зары берсе, жол көлік апаты қайталанбасына кім кепіл? Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысы. Биыл 3-ші 90-да әр қазақстандық орта есеппен есесін өтеуге 12653 теңге жұмсаған. Бұл кейінгі 5 жылдағы ең жоғарғы көрсеткіш. Борыштық жүктеменің көбі Ұлытау облысының тұрғындарына тиесілі. Бір адамға орта есеппен 40865 теңгеден келеді. Одан кейін Қарағанды облысы тұр. Кенді өлкенің тұрғындары орта есеппен 32947 теңгеден астам несие төлейді. Осы және өзге де экономика жаңалықтарын бағыт бағам айдарынан көре аласыздар. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Сарапшылар бірыңғай зейнетақы қорындағы жинақтардың 50%-ын жеке басқаруға беру туралы бастамаға күмәнмен қарайды. Оның бірнеше себебі бар. Біріншісі, мұндай компаниялардың инвестициялық табысы инфляция деңгейінен төмен. Екіншіден, зейнетақы қорында қаржыға ұлттық банк кепілдік берсе, алдағы уақытта олай болмауы мүмкін. Осы туралы қаржыгер Жаслан Танабергенұлынан толығырақ сұрасақ. Жаслан Мырза, жинақтарды басқарушы компанияларға берудің артықшылығы неде? Қандай да бір қауіп-қатер бар ма? Көп жағдайда бұл компаниялар инфляциядан жоғары деңгейде табыс табуға, яғни 20-20 одан да үлкен проценттік көлемде табыс табуға мүмкіндік береді. Яғни бұл енді ең басты артықшылығы осы да. Бірақ та бұл жерде атап өтетін қауіп-қатер салымшылардың қаржылық сауаттылығы да. Көбінесе бізде қаржылық сауаттылық халықтың арасында өте жоғары емес. Жаслан Мырза, бұл тұста негізгі мақсат қаржыны қазақстандық бизнеске салу емес пе? Осы тұрғыда қандай қатер бар? Мен осы жерде үлкен тағы да бір қауіп көремін. Бірінші қауіп бұл қазақстандық бизнес, білеміз, бұл басқарушы компаниялар ертең қазақстандық бизнеске үлкен кепілдік бермек. Егер де ол бизнеске құйған ақша, егер бизнес күйіп кететін болса, сәйкесе сіздің ақшаңызды күйіп кетуі мүмкін. Банкроттыққа ұшырап, сіз салған ақшаңызды жоғалтып алуыңыз да мүмкін. Биыл 3388 адамның өтініші бойынша инвестициялық портфельді басқарушы компанияларға 8,7 миллиард теңге аударылды. Олардың арасында жинақтардың бір бөлігін бірнеше басқарушы компанияға бергендер де бар. Аударымдардың орташа сомасы 1,5 миллион теңге. 2022 жылғы 1 желтоқсандағы жағдай бойынша нарықта 5 басқарушы компания жұмыс істейді. Олар зейнетақы жинақтарын түрлі қаржы құралдарына салып табыс табады. Биылғы жылдың 3-ші 90-ында әр қазақстандық орта есеппен несие өтеуге 12653 теңге жұмсаған. Бұл соңғы 5 жылдағы ең жоғары көрсеткіш. Сонымен қатар 2021 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырсақ, көрсеткіш 30%-ға, 2020 жылдың сәйкес кезеңінен 41%-ға жоғары. Аймақтар бойынша ең көп борыштық жүктеме Ұлытау облысының тұрғындарына тиесілі. Бір адамға орташа есеппен 40865 теңгеден келеді. Одан кейін Қарағанды облысы тұр. Кенді өлке тұрғындарының ай сайынғы жүктемесі орта есеппен 32947 теңге. Бір ерекшелігі Алматы мен Шымкент және Маңғыстау облысының тұрғындары да ең аз несие төлейді. Онлайн төлемдер өміріміздің ажырамас бөлігін айналды. Бірақ көп ұзамай олар цифрлық валютамен бәсекелесуі мүмкін. Себебі әлем елдері төл ақшаларының цифрлық нұсқаларын жасап қолданысқа енгізуде. Бұл тізімде Қазақстан да бар. 2021 жылы қолға алынған жоба бойынша ұлттық банк ертең жан-жақты талдауын ұсынады. Осы тұста цифрлық теңге дегеніміз не? Оның құны қолма-қол ақшадан жоғары бола ма? Онлайн банкингтен айырмашылық қандай? Жауабын экономист Мақсат халықтан сұрайық. Қазіргі уақытта ұлттық банк цифрлық теңгені шығарып отыр. Және де цифрлық теңгені шығару құзыреттілігіне тек қана ұлттық банк иелік етеді. Алдағы уақытта осы бір цифрлық теңге бір қолма-қол немесе қолма-қол емес ақшаның балама қызметін атқаратын болады. Және де біз өзіміздің күнделікті өмірде тауар сатып алу барысында немесе осы тауарды сату барысында осы цифрлық теңгені күнделікті өмірімізде қолданатын боламыз. Үндістан сынақтарды бастап кетті. Аталған ел 50 мыңға дейін тұтынушыға цифрлық рупия арқылы сауда жасауға мүмкіндік бермек. Салада Қытай көш бастап тұр. Шығыстағы көршіміз 2020 жылы ұлттық валюталарының 3-ші нұсқасын жасап, биыл цифрлық юаньмен алғашқы несие рәсімдеді.
2023 жылы қор нарығы қалпына келіп бағалар өседі. Bloomberg агенттігінің бейресми сауалнамасына қатысқан инвесторлар алдағы жылға зор үміт артып отыр. Саладағы беделді ойыншылар әлемдік инфляция деңгейі шарықтау шегіне жетті деп есептейді. Нәтижесінде респонденттердің 71% акциялар бағасы өседі десе, тек 19% құлдырауы мүмкін деп жауап берген. Қазақстанның Евразиялық экономикалық одақ елдерімен тауар айналымы өсті. Бұл көрсеткіш 2022 жылғы қаңтар-қазанда 22 миллиард 963 миллион ақш долларын құрап, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 7,3% артты. Тауарлар экспорты 21% өсті. Импорт 1,3% артты. Сыртқы сауда айналымының 92,3% Ресей Федерациясына тиесілі. Одан кейінгі орында Қырғызстан, Беларусь және Армения тұр. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз. Өткен тәулікте Шығыс Қазақстан облысында ала құйын боран соқты, кейін қатты жел болып, қалың қар жауды. Салдарынан Өскемен Алтай Қатон-Қарағай Рахманов көліктері республикалық маңызы бар тас жолының 62-63 шақырымында қар көшті. Осыған байланысты Ушанов ауылынан Алтай қаласына дейінгі учаскеде қозғалыс шектелді. Мамандар дереу қар тазалау жұмыстарына кірісті. Ал құтқарушылар қар құрсауында қалған жүргізушілерге көмек көрсетіп жатыр. Шетел жаңалықтары. Конго Демократиялық Республикасының астанасы Кеншасада су тасып лай көшті. Соның салдарынан 100-ден аса адам опат болды. Тағы ондаған кісі жарақат алды. Шаһардың көп ауданын су басып жатыр. Мата депортымен байланыстыратын тас жолдың кей бөлігін су шайып кеткен. Билік қаза тапқандар саны артуы мүмкін екенін айтады. Қазір іздестіру құтқару шаралары басталды. Тұрғындар адам шығынының көп болуына инфрақұрылымның нашарлығы себеп деп үкіметті айыптап отыр. Үкімет өзіне жүктелген міндеттерді дұрыс атқара алмай отыр. Жолды су шайып кету қаупі бар екені бұрыннан айтылып келеді. Біз бұл туралы билікке талай ескерттік. Енді міне соның салдарын көріп отырмыз. Атлант мұхитынан дүлей дауыл соғы Португалияға нөсер жауын жауды. Оның соңы алапат тасқынға айналған. Ел астанасы Лиссабонда бір адам көз жұмды. Көшелер мен ғимараттарды су шайып, мектептерде сабақ тоқтатылған. Автобус, метро мен пойыздар да қаңтарылды. Билік көмекке сарбаздарды жұмылдырып жатыр. Лиссабон әкімшілігі тұрғындарды шұғыл шаруа болмаса, көшеге шықпауға, үйде болуға шақырды. Мамандар қолайсыз ауа райына климат өзгерісі басты себеп дейді. Дауыл Испанияға қарай бет алған. Бір түннің ішінде Лиссабонның төменгі бөлігін су басып қалды. Көптеген үйлер мен коммерциялық ғимараттарға үлкен зақым келді. Мұндай табиғи апаттар соңғы кезде жиілеп, еш жиғызбай жатыр. Тегеранда ауаның ластануынан мектептер жабылды. Сондай-ақ спорт секцияларында ашық аспан астында жаттығуға тыйым салынған. Шаһардағы көк түтінге көліктердің көптігі және зауыттардан бөлінетін зиянды қалдықтар себеп. Бұған қоса температураның күрт төмендеуі де түрткі болды. Иран астанасындағы ауаның ластану индексі 160 бірлікке дейін жетіп отыр. Дәрігерлердің сөзінше бұл адам денсаулығына өте зиян. Қазір Тегераннан басқа да қалаларда экологиялық жағдай тым қиын дейді мамандар. Ресейде Байкал көлін фосфатпен ластанудан қорғау туралы заң жобасы бірінші оқылымда қабылданды. Құжатқа сай көл маңында құрамындағы фосфаттың мөлшері 5%-тен асатын тұрмыстық химия өнімдерін сатуға тыйым салынады. Бірақ бұдан бөлек су қоймасының экологиясына микропластик өнеркәсіптік қалдықтар мен гидротехникалық құрылыстардың да қауіп төніп тұр. Толығырақ ресейдегі тілшіміз Дана Нұржан тарқатады. Байкал жергілікті түркі тілдес халықтардың тілінде бай көл, яғни суы бай деген мағынаны білдіреді. Бұл әлемдегі ең көне көлдердің бірі. Ғалымдардың айтуынша оның жасы 25 миллион жыл. Сонымен бірге Байкал әлемдегі ең терең көл. Жердегі тұщы судың қорының 20% осында. Сондықтан да Байкалдың тазалығын сақтау жергілікті емес, жаһандық мәселе.
Дүние жүзіндегі ең үлкен тұшы су қоймасы ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енген. Оның тағы бір ерекшелігі эндемиктердің, яғни тек осы көлде ғана кездесетін жануарлар мен өсімдіктердің көптігі. Олардың саны 2000-нан асады. Ішіндегі ең танымалы Байкал итбалығы. Оны өндірістік мақсатта аулауға 16 жыл бұрын тыйым салынған. Соның арқасында қазір саны 150 мыңға жетті. Популяция тюленей на Байкале огромнейшая. Байкал көліндегі итбалық өте көп. Олардың санының артып кеткені соншалық, май мен терісін пайдалану үшін қайтадан аулауға болама деген сұрақ туындайды. Негізі жануарларды атуға лицензия беріледі, бірақ оны тек байырғы халық қана алалады. Бұл аймақ Сібірдің байырғы тұрғындары және де жалпы түркі тілдес халықтар арасында қасиетті орын болып саналады. Считается, что здесь обитает дух, хозяин Ангары. Бақсы жартасы Ангара өзенінің бастау алатын жері. Аңыз бойынша Байкал қашып бара жатқан қызы Ангараның соңынан осы тасты лақтырған десет. Сондықтан кейбіреулер мұнда Ангараның аруағы мекен етеді деп сенеді. Кезінде су электр станциясын салғанда билік осы бақсы жартасын жарып жібермек болған. Алайда кейіннен бұл ойынан бас тартқан. Байкалдың экологиялық проблемасының көбі адамның іс-әрекетіне байланысты. Кейінгі уақытта өңірге ағылған турист көп. Өнеркәсіп те қарқынды дамып келеді. Аймақта экологиялық қауіпсіздік талаптары қатаң сақталады. Ресейде көлді қорғау үшін 4-ші жыл бойы арнайы федералдық жоба іске асырылып келеді. Су тазарту қондырғылары салынып жатыр. Алайда соған қарамастан, Greenpeace сарапшылары биыл Байкалда фосфат мөлшері 6 есе артқанын тіркеген. Өткені көлге құятын өзендердің суымен бірге мұнда өнеркәсіптік және тұрмыстық қалдықтарды түседі. Весь правый берег фактически истоки, так же как из близлежащего района. Оң жағалаудағы ағынды сулар Иркутск қаласындағы тазарту қондырғысына жіберіледі. Қазір сол жағалаудағы тазарту қондырғылары салынып жатыр. Бұл Иркутск қаласының ағынды суларының 60%-дан астамы тазартылады деген сөз. Биыл ЮНЕСКО делегациясы көлдің экологиялық мәселелерін шешу жолдарын талқылау үшін Байкалға баруды жоспарлаған еді. Оны ұйымның қауіп төніп тұрған мұралары тізіміне қосу көзделген. Алайда Украинадағы шиеленіске байланысты бұл сапар кейінге қалды. Енді сарапшылардың мұнда қашан баратыны белгісіз. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден, Хабар 24. Грекияның Салоники қаласында бозбаланың өлімі себеп болған бейбіт шеру полициямен қақтығыс қаласты. Тәртіпсіздіктер шеру кезінде бір топ адамның қоқыс жәшіктерін жағы полицейлерге жанғыш өлмектер лақтыруынан басталды. Тәртіп сақшылары оларды тыныштандыру үшін су шашып көзді жасаурататын газ қолданды. Қақтығыс уақытында жапа шеккендер туралы ақпарат жоқ. Ал наразылыққа өткен аптада бір полицейдің жанармай бекетінде бензин құнын төлемей кеткен 16 жастағы баланы атып тастағандығы себеп болған. Бозбала алған жарақатынан ауруханада көз жұмады. Қазір іске қатысты тергеу жүріп жатыр. Балаға қару қолданған тәртіп сақшысы қамауға алынды. Нью-Йоркте полиция қоймасынан өрт шықты. Ғимаратта соңғы 25-30 жыл ішінде жиналған айғақтар, оның ішінде қылмыстық оқиға орнынан табылған биологиялық айғақтар сақталған. Оқиға кезінде 8 адам зардап шекті. Мамандардың болжамы бойынша өрт әлі бірнеше күн жалғасуы мүмкін. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін 150-ден астам маман, үш арнайы катер мен ұшқышсыз аппараттар тартылды. Әзірге өрттің нақты неден шыққаны белгісіз. Тергеу ісі басталды. Брюссельде бас қосқан Европалық одаққа мүше елдердің энергетика министрлері бұл жолы да газдың шекті бағасы жөнінде ортақ ұйғарымға келе алмады. Тараптар әлі пікір таластырып жатыр. Венгрияның сыртқы істер министрі Европалық одақтың құрлықтағы газ дағдарысын мойындамайтынын алға тартты. Бірлестік министрлері келесі аптада тағы жүздеседі. Саясаткерлер табиғи газдың ортақ бағасын қою арқылы коммуналдық төлемдерді арзандатпақ. Ал кей сарапшылар шекті баға белгіленсе, газ жеткізетін ірі компаниялардан айырылып қалуымыз мүмкін деп қауіптенеді.
14 жасқа толмаған балаларға темекі сатқан адам 95 мың долларға дейін айыппұл төлеуі мүмкін. Жаңа Зеландия парламенті шылым шегуді шектеуге байланысты заң қабылдады. Құжат бойынша жасөспірімдерге темекі өнімдерін сатуға қатан тыйым салынады. Сондай-ақ егде жастағы адамдарға құрамында никотин мөлшері аз темекілер ғана сатылатын болды. Бұл шаралар 2025 жылға дейін обыр ауруы көрсеткішін азайту үшін жасалып отыр. Денсаулық сақтау министрінің мәліметінше қазір азаматтар арасындағы онкологиялық аурулардың әрбір төртінші жағдайы темекі шегуден пайда болады. Жаңа Зеландияда небәрі 5 миллионға жуық халық тұрады. АКШ жоғарғы соты студенттердің берешегін кешіру үшін күресіп жатқан президент Байденнің екінші рет апелляциясын қарайды. Төрт ай бұрын Америка Құрама Штаттарының басшысы білім аламын деп қарызданған ел азаматтарының несесіне 20 мың долларға дейін жеңілдік жасау туралы шешім шығарады. Бірақ бірқатар штаттың судьялары мемлекет басшысының жоспарын заңсыз деп таныған. Енді Джо Байден олардың үкімін өзгерту үшін жоғарғы сотқа шағым түсірді. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Нұрбек Бекен баяндайды. Тамыз айында АКШ президенті Джо Байден ковидке байланысты 20 миллион адамның қарызын жеңілдету туралы шешім шығарды. Білім алу үшін қарызданған студенттің жылдық табысы 125 мың долларға жетпесе, және 250 мың долларға жете қабыл табысы бар елдер зайыптар үшін оқу уақытын жеңілдететін мәлімдеген болатын. Бірақ Техас штатының округтік судьясы Марк Питман бұған тосқауыл қойды. Жүрек жұтқан судья өз шешімін қарашаның 10 күні шығарған. Ендігі Байденнің барамалы жоғарғы соттан төрелік сұрау. Өйткені республикашыл 6 штат сотқа жүгініп, Джо Байден өкілеттілігін асыра пайдаланбақ деп шағым түсірді. Олардың уәжі мұндай қомақты қарызды кешіруге тек конгресс құқылы. Мысалы, менің атанам әлде студенттік несиелерін қайтару үстінде, оған осы жылдар бойы пайыздық мөлшер көбейді. Яғни олар 20 жыл бұрын алған ақшамен салыстырғанда қазір әлде қайда көп ақша қарыз. Меніңше бұл үлкен мәселе. Үкімет осыған байланысы дұрыс әрекет жасаса екен деп тілеймін. Тіпті болмаса пайыздық мөлшерлемені азайтса үлкен көмек болар еді. Жоғарғы оқу орнының бағасы өте қымбат. Президенттің осыған орай әрекеттеніп мәселені қолға алуы жақсы деп ойлаймын. Себебі біз 40-50 жасымызға дейін сол алған біліміміздің ақысын төлеумен өтеміз. Сол үшін өзімізге ұнамайтын түрлі жұмысқа тұрамыз. Жақсы жағдайда өмір сүре алмаймыз. Сондықтан қарыздың бағасын біраз болсын түсірсе жақсы болар еді. АКШ президенті бір реттік пандемия кезінде көмек арқылы кемі 20 миллион адамның 400 миллиард доллар қарызын кешірмек болды. Бірақ республикашылар бұл шешімге қарсы. Ал демократтар пандемия кезінде республикалық партияның елдегі ірі компаниялардың 2 триллион доллар салықтан босатқанын алға тартып отыр. Олар олигархтар емес, қарапайым халық бүгінгі жағдайда мемлекет қолдауына мұқтаж деп есептейді. Қарызын азайту үшін 23 миллион студент онлайн өтініш беріп қойған. Егер жоғарғы сот республикашы топтың талабын дұрыс деп тапса, амалсыз олар қарыздарын өтей бастайды. Бірақ сот қандай шешім шығаратыны белгісіз. Тыңдау келер жылы ақпан айында белгіленді. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Вашингтоннан. Абай мен Құрманғазының, Жамбыл мен Нұрғиса Тілендиевтің домбыралары түркиялықтарға таныстырылды. Ұстамбұл қаласында Алматы музейлер бірлестігінің дала дауысы халықаралық көрмесі өтті. Бас консулдықтың қолдауымен ұйымдастырылған шара тәуелсіздік күні мен Қазақстан-Түркия дипломатиялық қарым-қатынасының 30 жылдығына орайластырылған. Көрмеде қала тұрғындарының назарына Ықылас атындағы музыкалық аспаптар музейінің қорындағы құнды жәдігерлер ұсынылды. Олардың қатарында белгілі тұлғалар қолданған аспаптардың дәлме-дәл көшірмелері де бар. Шараға келген түркиялықтар қазақтың көне музыкалық аспаптарын асқан қызығушылықпен тамашалады. Көрменің негізгі мақсаты бір түркі халықтарының мәдениетін, музыкалық мәдениетін таныту, насихаттау. Түркия жұртшылығы біздің Ыстамбұл қаласында ұйымдастырып отырған көрмемізге өте қызығушылық танытып отыр. Ұлттық аспаптар, бұл бірегей жаңағы біздің Ықылас атындағы музыкалық музей, музыкалық аспаптар музейінің қорында сақталған бірегей аспаптар. Сәрге чок гүзәлді. Бүгінде көрме тамаша өтті. Біздің мәдениетіміз бір, тарихымыз бір. Сондықтан дәл осындай көрменің біздің ауданда өткізіліп отырғанына өте қуаныштымын. Бір байқағаным, ұлттық музыка аспаптарымыз ұқсас екен. Бұл да бауырластықтың бір белгісі. Ақпараттар легі осында, жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан да көре аласыздар. Сау саламатта болыңыздар.